Қайырлы таң, Айдын, Раушан. Бүгін міне бірінші маусым балаларды қорғау күніне орай мен де мүмкіндікті пайдаланып, кішкентай бүлдіршіндермен сұхбаттасып олардың пікірін білмекпін. Ендеше кеттік менің қасымда отырған Мирас. Мирас, қалай? Жақсы. Мерекеңмен. Бүгін сенің мерекең ғой, білесің бе? Иә. Не істейсің жалғыз қалғанда? Жалғыз қалғанда мен жылаймын. Қандай спорт жақсы көресіз? Мен жақсы көрген жаттығу. Жаттығу жасағанды ма? Иә. Қалай жасап көрсетші маған жаттығуын? Сені мамаң не деп еркелетеді? Ол үйкені бері жұмысқа апарады. Сөйтіп еркелетеді ма сені жұмысқа апарып? Иә. Мамаң қандай күшті сенің. Қандай сыйлық саған ұнайды? Бар менен кукалол. Кукалол ма? Тамаша. Логика деген не ол? Логика деген ол, мысалы, сіз логикасыз ойлай алмайсыз. Логика оймен бірге дос. Логика миға көмектеседі ойлауға. Қандай керемет, е? Жақсы достар деген олар, қандай достар? Қиын кездерде көмектесетін. Мысалға ол қиын кез деген қандай кез ол? Ол мысалы бір жақта аяғын қыстырып қалса көмектесетін. Аяғын қыстырып қалғанда көмектесетін достар керек, е? Димаш, балалар бақытты болу үшін ата-ана не істеу керек? Балалар бақытты болу үшін ата-аналар ұрып соқпау керек, себебі ол баланың психологиясына әсер етеді. Психология деген не ол? Ол баланың ойлау қабілеті, баланың ниінің жұмыстеу әрекеті. Тамаш, сен ғылыми жауап бердің ғой. Махамет, сен үйде жалғыз өзің қалғанда не істейсің? Мен жалғыз өзім қалмаған, мен тек қана қарындасыммен қаламын. Ғажайып деген не? Ғажайып деген ол өзің imagination-ың, өзіңнің, мысалы, түлкі сөйлей алмайды, бірақ не ады, ғажайып ертегілерде түлкен сөйлетіп қояды. Те өтірік айтасын ба? Кейде. Мысалы, қандай кезде айтасын? Қарындасым, я, ол далаға әлінет шықса ұзақ, кейінет сол үшін аға бекеміз оны тастап кету үшін өтірік айтамыз. Мысалы, қалай айтасын ба өзі? Мысалы, біз Құранға барамыз, сосын Құранға бара атамыз деп айтамыз. Біздің атымыз кім? Менің атым Аружан. Қатты айтшы, естімей жатыр мен? Аружан. Мен естімей жатырмын, қатты айтшы? Аружан. Аружан ба атың? Сен қанша атасың Аружан? Ол қанша ол? Мен ауып қалдым. Кішкене ауырып қалдым. Кішкене ауырып қалдың ба? Иә. Неге? Мен кішкене жазудың судан кейін сабаққа кішкене бардым, судан кейін шықтым. Судан кейін сабаққа... Сабаққа шықтың ба? Иә. Сен өлең айта аласың ба? Иә. Айтып берші бізге. Ақтөбеде жоқ жоқ, Шықалада жоқ жоқ, сені іздедім, сені қалы. Сиқырлы таяқшаң болса, не істейсің сен? Менің сиқырлы таяқшаң жоқ болып кетті. Бар ма еді ол сенде? Жоқ. Құбыжықтар қандай болады? Құбыжықтар вайын рор дейді. Қалай істейді олар? Ол.